Бүгін дүниежүзі бойынша қатерлі ісікке қарсы күрес күні. Дәрігерлердің айтуынша әлем бойынша онкологиялық аурулардан көз жұматындар саны азайып келеді. Дамыған елдерде соңғы 10 жылда ерлер арасында 12% азайса, әйелдер арасында 8% кеміген. Алдын ала диагностикадан өтумен науқаста емдеудегі сапаның артуы себеп болған. Қатерлі ісікті зерттейтін дүниежүзілік қордың жүргізген сауалнамасы бойынша 18-24 жас аралығында жастар аурудың алдын алу және оған шалдығу жолдарын егде адамдарға қарағанда жақсы білет. Ал ресей онкологтары қатерлі іске қарсы күреске арнап ұлттық жоспар жасамақ. Ол барлық мемлекеттік және жеке секторға қатысты бағдарламаларды топтастыру арқылы жүзеге асырылмақ. Создание национального плана. Ұлттық жоспар құру дегеніміз медициналық шараларды ұйымдастыру, салауатты өмір салтын қалыптастыру, дұрыс тамақтану, қоршаған ортаның қауіпсіздігі барлығы қамтылады. Сондықтан біз 2017 жылды Ресейдегі қатерлі іске қарсы күрес жүргізу жылы деп атағымыз келіп отыр. Осы жылдың ішінде бұл жоспарды толық жасап боламыз. Бұл жоба жақсы нәтижеге қол жеткізуге және қатерлі дертке қарсы тұруға өз септігін тигізеді.